Отан қорғаушы күні Ертіс өңірінде де кеңінен аталып өтті. Мерекелік шара 55-12 әскери бөлімінде ұйымдастырылды. Жауынгерлер мен офицерлер, қарулы күштер ардагерлерімен кездесіп ақ баталарын алды. Әскери өмірдің тыныс-тіршілігімен танысып қайтқан әріптесім Ағмарал Есімханованың репортажы. Жас сарбаздардың мерекелік көңіл күйі ерекше. Жігіттердің көбі бүгін төл мейрамдарын ардагерлермен бірге алғаш рет атап өтуде. Олардың қатарында Жамбыл облысынан келген 19 жастағы Дәурен Сабырқұл бар. Жақсы әсер алдық. Олар ардагерлер өздерінің бастарын өткен жағдайлар, біз білмейтін кемшіліктер десек те болады, соларды айтып, үйретіп, ақылдарын беріп жатыр. Әрине, біз ондай ардагерлерді көріп, олардан шабыт алып, олардың орынбасшылары боламыз. Сарбаздар игі дәстүр бойынша сап түзеді. Ақсақалдарға экскурсия ұйымдастырып, күнделікті тыныс-тіршіліктермен таныстырды. Заманауи әскери техниканың мүмкіндіктері де паш етілді. Қазір сана сезім балалардың кішкене ерекше болып жатыр да, көріп тұрмын. Мына әскерге барамыз деп соған тырысып жатыр. Қазіргі мысалы бұрында балалар барып қалай бармаймын десе, қазір қалай барамын деп ойлайды. Мына нас гвардия дейміз. Қалай болса да оған мынадай әскерді әрине таңдап алады. Әскери бөлімдегі көтеріңкі көңіл күй асханада да байқалады. Бүгін отан қорғаушы күніне орай жас сарбаздарға мерекелік дастархан жайылды. Бүгінгі ас мәзірінде борщ, алма, конфет, печенье және өзге де тәтті тағамдар бар. Сарбаздар Павлодар қаласы тұрғындардың тыныштығын күзетіп, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етеді. Алаңсыз қызметке бар жағдай жасалған. Проявляют интерес к службе. Жастар әскери қызметке қызығушылық танытуда. Жарты жылдан кейін келісімшарт бойынша қызмет еткісі келеді. Сала бойынша білім алып, отан қорғауды мақтан етеді. Бүгіннің өзінде өмірін әскери қызметпен ұштастыруды жоспарлағандар көп. 30 жылдық тарихы бар бөлім бүгінде еліміздегі үлгілі құрылымдардың бірі. Осы уақытқа дейін материалдық техникалық жағдайы жақсарды. Сәйкесінше ел алдындағы борышын өтеушілерге талап та күшейген. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, қорытынды жаңалықтар, Павлодар.